келден жоғары болу керек баланың салмағы, иә? Негізі, қазіргі талап бойынша солай енді, 30 деп тұр ғой. Ол ана артың қалпақ, қалпақтай ұшып кетпес үшін де кішкене салмақты болу керек қой бала деген. Енді Хамза баламыз шапты ғой, керемет шапты ғой енді. 17 килограмм болып бастап шапты ғой. Сөйтті ма? Ол былай, ат өзінің үстіндегі баланың ауыр жеңілдігінде тез сезініп үлгереді. Бұл енді гладкий шабыстың өзінде 500 грамм рөл ойнайды ғой. Сондай ма? 500 грамм рөл ойнайды. Мысалы жаңа 13-ші нөмірдегі құнанның ішінде баланың сирағымаған кішкене ұзындау көрінді. Ол ауыр болады ма атқа? Жоқ, денесі жеңіл шығар. Салмағы жеңіл шығар, сүйегі жеңіл шығар. Сүйегі жеңіл болуы мүмкін, иә? Кейбір балалар шойындай болады, мықты, бірақ салмағы ауыр болады. Кәдімгі сирағы ұзын болғанмен? Иә. Дұрыс, дұрыс. Сирағы ұзын болса, кішкене атты өкпеге тегіп білемей, жинақтап, қабырғаға қарай жинақ ұстақтап ұстау керек. Бәрекелді, бәрекелді. Сосын осы жерде тағы бір сұрақ қояйын. Мына қазір мүмкіндігінше барлығы арнайы бәйге арналған ерсіз шабатын болыпты. Бұл талап па, жоқ? Ерменіп шаба беруге бола ма? Ерсіз алып шаба беруге бола ма? Жоқ, аламан дистанцияларға, дистанцияға, алыс дистанцияларға жайдақ шапқан дұрыс қой. Ана тақым дұрып тастамай ма ондай кезде? Жоқ, жоқ. Жеңіл. Жеңіл болады, иә? Жеңіл. Бала әбденді үйреніп, аттың өзіне де ыңғайлы болсын. Атқа да ыңғайлы. Бәрекелді, бәрекелді. Жеңіл, гладкий скачкаларда ғой, салмақпен шабады, 56, 57, 58. Бәрекелді. Ал баланың мысалы 28 келіден бастаса, соңғы ең ауыр болатын салмағында шек бар ма, жоқ, ол кете бере ме, ешқандай шек жоқ па? 28-ден жоғары болса болды ма баланың салмағы? 28-ден жоғары болса болды. Бәрекелді. Өте жақсы. Ал міне, қазір міне бізге ақпарат келіп түсіп отыр, 5-ші нөмірде шабатын Китен Виста есімді жүйрікке Бекзат Ділдіхан мініп шабады. Бекзат жаңа ғана құнан жарыста екінші орында келгенін білесіздер. Ендеше осы жолда міне 5-ші нөмірдегі Китен Вистаны мініп шаппақшы. Сонымен міне жалпы осы бәйге өзінше бір қауымдастық болып үлгерді ғой. Қазір сіздер қай өңірде қандай ат бегі барын, қай өңірде қандай ат баптайтын адамдарын бәрін білесіздер. Тәжірибе алмасып тұрасыздар ма? Енді сөйлесіп әңгіме, ішкі сырын ешкім айта қоймайды ғой. Айтпайды, иә? Ешкім айта қоймайды ішкі сырын. Біз енді көмектесіп айтып бағамыз, енді елдің бәрін. Мен әнелерім бар, Бекболат, Ерболат. Ал міне топ бәйге басталды. Басталды. Жаңа етене жақын адамдарға ғана айтасыздар, иә? иә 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 жаңа мен осы жерге келіп кішкене таңдай жүртіп алайын деп, мен таң атпай жеттік қой Астанадан бері қарай. Сонда таңдай жүртіп алайын деп отырсам, қасымда сол аттар отырып, бір біріне кішкене атының ауырып қалғанын, сондай кішкене жағдайларын айтып отырады екен де. Демек олар ақпаратты бөліседі. Ақпаратты бөліседі ондайлар. иә иә енді алты айналым міне қараңыздар. Ой, ә дегенде мынау муфтасы бар аты өте жақсы кетіп бара жатыр. Бұл қайсысы болды міне, осы нөмірін көріп үлгерейікші. Қалай басты, қалай сізге, жаңа сіз айтпақшы саңлық шашабады екен. Бұл 9-шы нөмірдегі Алатау, Алматы облысынан екен. Өте жақсы, өте жақсы. Және аттың басын біразы тежеп келе жатыр. 8 кішкене еркін кетіп қалған жоқ па? 18 ба бұл? 18 кім? 18 екен. 18 тым еркін жіберіп қойған сияқты, ә дегенде қанторы екен бұл, иә, қанторы бұған дейін де жарысқа қатысқан. Енді мына кең дала қараңыздар, өте әдемі, кәдімгі дауыс ырғағының өзі, тұяқтардың дауыс ырғағының өзі әдемі. Ал қазір тіпті 6-шы нөмірдегі айналайын дейтін жүйрік бас бермей де бара жатқандай көрінеді. Оның шабандозы Сержан Бақтыбай мейлінше тежеуге тырысып бара жатқанын көріп отырмыз. Бірақ қысқа қашықтықтан ауысқан аттар ғой. Көрініп тұра ма? Енді бұл өткен жолы да сарапшымыз Мұратхан Сапар мырзадан сұрадым. Мына топ бәйгеге көбінше мына аламан бәйгеге дайындау үшін көп жағдайда қатысады делінеді, иә, кішкене жарыс рухын сезіну үшін делінеді, иә. иә, жай жайдан сатылап барасыз ғой. Сатылап, иә, бірден аламанды туу оңай емес. Бәрекелді. Ал енді өзіңіз, әкеңіз жаңағы Халилулла мырза Қостанай жылқысының былай заманға сай жаңаруына үлкен қызмет етті, иә. Әке кейін дүниеден өткеннен кейін өздеріңіз Астанаға оралдыңыздар ма сонда? Біз Қарағандының кіміз, тумамыз, Ағадыр ауданы, бұрынғы қазір Жеті ауданы, Қарағанды облысына. 2001 жылы әкем сонда аламанға бапкер болып барды. 2-3 семья көшіріп апарды сол. Қостанайға ғой, Қостанайға, yeah, yeah. Содан баптады. Қостанай жылқыларын алыс дистанцияларға жаңа әкем бастап жүгіртті. Бәрекелді. Оған дейін де жан жақта жүгіртіп жүргендер бар. Yeah. Көп бәйге алдық. Осы жерде Дайва деген жүйрігіміз фестивальда 5 шақырымды 5 минут 59 секундта шауып өтті. Тамаша, тамаша. Кәдімгі ұшқыр жылқы болды ғой сонда, иә? Жоқ, ол бір жазда 9 10 11 шауып 9 рет бірінші келді. Аттан да келді, құнаннан да келді. Тамаша, тамаша.
Кейін өздеріңіз ата жұртқа оралдыңыздар былай айтқан кезде. Сол әкеміз қайтыс болды, сол Қостанайды қимады. Қостанай жерінде болдық, сол үйімізде, конюшнямызда болды, өзіміздің жеке меншік аттарда болды. Содан кейіннен управделан президенті болды, кейіннен министерствоға ауысты, содан конзавод өзі құлдырай бастады ғой. Былай айтқанда қараусыз қалды ғой кішкене. Қараусыз қалды. Қараусыз қалды ішінде кетті. Нағыз қазақтың ең жүйрік жылқысы, бағана айтып өттім алдында. 1880 жылы байлардан жинап алған жылқы. Қазір осы ойыңызды бір тоқтата тұрайық. 10-ші нөмірдегі мәмлік пен 6-шы нөмірдегі айналайын міне. 1-ші айналымда анағұрлым алда аяқтап отыр. Тым бірден екеуі ұзақ кеткен жоқ па, қараңызшы. Екеуінің шамамен арасы бір 400 метрде е жоқ дегенде. 400-ге жақын кетті. Бұлар не ме? Кісір беріп қоймай ма? Қазір сонша алысқа кетіп қалды әдегеннен ақ. Жоқ, күн салқын ғой қазір. Осы кеткені кеткен болуы да мүмкін ғой, иә? Ол да мүмкін болады. Иә. Ал негізгі топ міне екінші топ қазір ғана жұрттың алдынан, яғни бірінші айналымды енді аяқтайды, енді аяқтайды. Ал міне 13 нөмірдегі мәмлік, жаңа сіз айтып өткен Алматы облысының жанқойлықтардың аты бірден алға кетіп отыр. Бұл тактика ма екен, әлде бары аттың өзі бас бермей бара жатыр ма? Мұны дәл қазір анықтау қиын. Иә, жаңа Қостанай жылқысына келейікші. Бүркіт мырза, кейін сол қараусыз қалғанда ол аттарға, ол заводқа кім ие болды сонда? Кейіннен бір Айгүл деген қыз бала шықты. Иә. Сол ие болып жүрген, енді былтырдан бері білмеймін кім екен. Былтырға дейін мемлекет басшысы осы құрылтайда осы Қостанай жылқысында Абидолла деген кісі болды. Көне заводтың директоры болды. Сол кісі кеткеннен кейін уже кейіннен өкіметте қарамай қалды ғой. Негізі ол дұрыс емес қой, негізі өкімет қарамай қалды. Не қазақтың мақтанышы, қазақтың бренд, ол Қостанай жылқысы ғой. Бәрекелді. Ал енді қазір міне бірінші айналым аяқталмай жатып, талай аттың барлығып қалғанын көрдік, бірақ қазір 13 нөмірдегі мәмлік алға тым кетіп бара жатыр. Қараңыздар, тым осы жерде жалғыз жеке дара кетіп бара жатыр. Бұл қалай болған деген ой, басын тежеп ақ бара жатыр. Қараңыздаршы, артына қарайлап бара жатыр міне Ырысбек Рашид Шабандоз, бірақ ат қатты қызынып алған сияқты, тіпті міне каскасы да шешіліп кеткенін көріп отырмыз. Аяқты кең тастайды екен, қараңызшы. Каскасы шешіліп кетсе бәйге бермейміз деп кешене етіп жатқан Мұрат ағамызды. Қалай? Каскаға ие болыңдар деп. Ескерту жасап жатыр ғой сонда. Ескерту жасап жатыр, иә. Енді баланың ана қолы қарысып қалған сияқты. Қоштасаңдар да бекітіңдер касканы. Өткен жолы Қостанайда өткен бәйгеде жұрттың алдында құлады ғой бала. Сол кезде каскамен аман қалды. Соның арқасында шынында да. Сондықтан бұл қауіпсіздік шарасын ұмытпауымыз керек. Ал екінші топтан қараңдар, қаншалықты қалың қар, арасы шамамен тағы да ұзап кетті. 600 метр дей ме, 700 метр дей бар тіпті. 600 демей ақ қояйық енді. Иә, кәдімгідей алға ұзап кетті. Бұл қалай болған деген сұраққа әзірше жауап таба алмаймын шынында да. Енді әрі қарай бапкердің дайындығына байланысты ат қалай келетіні. Міне қуа бастады. Ақырындап. Иә. Негізі міне үздік создық болып кетті. Қазір екінші топта үш ат келе жатыр, одан кейінгі топта ойбай наурым бас бермей бара жатыр ма? Ат екі жаққа бұлтаңдап 22-ші нөмірдегі ат қой бұл, иә. Бұл барыс бастау деген жаңа сіз айтып өткен ат екен. Кішкене бас бермей бара жатқан Астана қаласының аты. Ал міне 13 нөмірдегі мәмлік Мұрат Досберген баптаған ат тартып ақ бара жатыр, бірақ қараңыздар көнбей бара жатыр, сондықтан өте қиын болуы мүмкін. Осы қарқында сақтау қалай дегенде де бітіре салуда мүмкін осылай. Екінші айналымды ол жекедір аяқтап отыр. Міне қызық, міне қызық. Және алты минут 9 секундта аяқтады. Осыны есептеп отырайықшы, жылдамдығы қандай болады екен келесі. Екінші айналымды 6 минут 9 секундта аяқтады. Ал қалған аттар міне қазір алтыншы жаңа соған қарқынына ілескен сияқты еді айналайын, бірақ қазір топқа қосылып болған екен айналайын, онысы дұрыс болған сияқты сыр алдырмаған. Бірақ қазір аттардың ешқайсысы бір біріне кедергі жасап келе жатқан, тыныс алуына да оңай, бір біріне бетіне лай лақтырып келе жатқан жоқ. Бірақ дегенмен қазірдің өзінде үздік создық болып отыр. Енді ғана жұрттың алдына келіп отыр айналайын, одан кейін 8-ші нөмірдегі Жетісу келе жатыр, Абзал Тұрмыс мінген ат. Екінші ғұн келе жатыр міне, Жамбыл Бөбекбайдың жүйрігі. Өте жақсы, өте жақсы. Міне 22 қараңыздар, тура жұрттың алдында өтіп бара жатыр. Оның да басын сұмдық тежеп бара жатыр, тіпті жатып алған екен. Қараңыздаршы міне, Шабандоз кәдімгідей жатып тұрып тартып бара жатыр. Соған қарағанда күшті, қазірден сарп етпеуді ойлап бара жатыр десек болады. Ал кеткен мәмлік кетті, қайда кетіп бара жатыр мәмлік? Қазір тіпті біздің көзімізге жоқ, жеке дара кетіп бара жатыр екен қазір.
17-ші нөмірдегі жүйрік қазірдің өзінде тоқтап қалды, жарыс жолынан шығады. Ендеше бұл Бәйтерек, Ақмола облысынан Рақымбаев Жайдарханның аты. Сондай-ақ 21-ші нөмірдегі жүйрік қазір көз алдарыңызда. Байторы енді ғана аяқтап бара жатыр. Екінші айналымда біраз ат осылай қалып қойды. Олардың ендігі көшке ілесуі қиын шығар. Өйткені қазірдің өзінде 13-ші нөмірдегі Мәмлік өте алда кетіп барады. Және Мәмлікті біз тіпті көз ұшынан да жоғалтып алды. Қайда кетті Мәмлік? Ең қызығы, жарыс жолынан шығып кетті ме Мәмлік? Әлде біз білмейтін бір сыры бар ма? Шынында да мүлде көрінуді қойды Мәмлік. Ал негізгі топ 6-шы нөмірлі айналайын бастаған топ қазір. Міне қараңыздар, аттар үздіксіз оздық, жаңандай емес. Топ бәйге 15 шақырым екенін естеріңізге саламыз. 6 айналымның 2-і артта қалды. Ал қайда Мәмлік? Міне қызық. Мәмлік ішінде де жарыс жолынан шығып кеткен екен, өкінішті ақ. Міне 13 нөмірдегі ат алдымызда келе жатыр. Ай, жақсы бастап еді. Бала тоқтатып алды деп ойлайсыз ба? Мына келе жатыр. Міне бала тоқтатып алды. Тік келе жатыр екен бізге қарай. Не бола алмады ау деп. Соны айтам. Бірден жіберіп қойды қалай дегенде. Әттең Мәмлік осы кеткеннен жеткізбей ме деген бізде бір қауіп болған еді. Өкінішті ақ жарысты осылай аяқтап отыр екен. Ал демек бұл жерде фавориттер ауысты деген сөз. 6-шы нөмірдегі айналайын, сондай-ақ 8-шы нөмірдегі жетісудың жақсы келе жатқанын көрдік жаңа біз. 5-шы нөмірдегі Китен Виста, Бекзат Ділдехан мінген. Бекзат қарайлап өте жақсы келе жатыр. 5 пен 6 бұл жерде қарайлас. Және 2-шы нөмір ғой деймін, қателеспесек. 2-шы нөмірдегі Гунда осы топтың ішінде міне. Жирен жүйрік сәл сүйегі шағында көрінеді екен 2-шы нөмірдегі Гунның. Демек енді фаворит ретінде осыларға қараймыз. Қазір міне 3-шінші айналымда олар аяқтауға жақын. Қалай дегенде де маған 22-ші нөмірдегі жүйрік қызық көрініп отыр. Аттың басын соншалықты тежеп бара жатыр еді шабандоз. Жағдай қалай екен? Бұл бастау Астана қаласының жүйрігі әзірше қазір көзімізге түсе қойған жоқ. Міне қанша 3 6 9 10 ат келе жатыр алдыңғы топта. Бар жақ 6 айналым ғой. Я алтай нол. Майтон алтай нол. Үшіншісін аяқтайды қазір міне. Үшіншісін аяқтайды. Сегізінші нөмірдегі жетісу жақсы келе жатыр. 19-шы нөмірде және бір жүйрік көзімізге түсіп отыр. Бұл Фея деп аталатын Жігер Бекболатұлы мінген жүйрік. Дария Животовскаяның аты екен. Міне тағы әлде 22-ші нөмірдегі бастау сырттап шауып келеді. Әлде баспай келе жатыр ең қызығы. Көрейік. Міне үшінші айналымды аяқтап жұрттың алдына келеді аттар. Біркелкі шабысқа көзді қараңызшы. Бәке біркелкі шабысқа көшті. Соншалықты жылынып бара жатқан ешқайсысы жоқ. Мұнда 6-шы нөмірдегі айналайынның басын кегжитіп өте жақсы шығып бара жатқанын көрдік. 10 минут 12 секундта өтті. Яғни 4 минутта өтті деген сөз. Жаңа алдындағы көш бастаған Мәмлік 6 минут 9 секунд өткен еді. Екі айналымда, 3-шінші айналымда міне 4 минутта шауып өткенін көріп отырмыз аттардың. Аттар бәсеңдеді ау түскі басы. Жаңағыдай емес, шынында да жылдамдығы кәдімгідей баяулап қалды. Ал мұнда бірінші нөмірдегі Ақсүңгіл тоқтаған екен. Өкінішке қарай жарысты ерте аяқтауға тура келеді. Сәл қолдаулақ қалды, ет ауыр екен. Бұл нешінші? Жұрттың алдында тұрады. Бірінші нөмірдегі. Сонда яқын 23-ші нөмірде кәдімгідей баяулап барады. Ол да жарыстан шығып кеткен шығар. Ақбақай Еркебұлан Мұхаммед мінген ат Алматы облысынан екен. Енді мына 23 пен 26-да жарысты аяқтай берсе болады. Өйткені олар өте баяулап қалды. Гүлсары да міне аяқтап бара жатыр. 21-ші нөмірдегі Байтор да аяқтап бара жатыр міне. Демек біз нақты фавориттерді анықтап алған сияқтымыз. Шамамен 10 ат. Жарысқа қосылған 27 аттың 10-ы бәйгеге таласатынын көріп отырмыз. Бұл үшінші айналым және жаңағыдай емес аттарды енді кәдімгідей баяулатып тежей бастады жүйріктер. Шықты ғой біреуі. Осы жерде мына жиітін ұстап пырпыр еткен дыбыс, ол аттың шамасы белгілі болған ғой шынында да. Жиітін ұстап кеткен. Кейбір аттар пырылдап шабатын аттар нағыз аламанчик болады. Нағыз аламанға жүгіретін аттар пырылдап. Өзінің ерекшелігі сондай болып тұр дейсіз ғой. Қорылдап кетпесе болды. Міне арттағы жүйріктердің біразы топтан шығып қалды. Міне байқап отырғандарыңыздай жарыс жолына қосылған 27 аттың шамамен 12-сі қазір жарыс жолында. Басқалары ақырындап қалып жатыр. Тіпті ең кейіндеп қалған бір атта қазір шамамен
700-800 метр артта кетип калды, бирок энди оны оза шабуу кыйындау чыкты да. Ким калды жарыш жолунда? Ким көш баштап келе турат? Казыр көрөйүк, мына 24-түн де акындап кийиндей баштаган байкалабыз. Бул Жезгик деп аталган Мирас Эрежеп мынген ат Акмола облусунан экен. Күрөң ат кетип барат. Тегимен басын тежеп баратыр, жап жақсы тежеп баратыр, сондықтан бұл жерде сыр алдыруы әзірше осы жүріктердің қиын сияқты. Шеу бөлік шаптыма, шеу бөлік шаптыман сияқты көрінгімен бұлардың артында бір топ келедір, сондықтан бұл шеуін қатты ұзап кетті дей алмаймыз. Және ақырындап күрегінің... Әркес-әркесі отыр ба? Иә. Кроме кейінде бастағанын аңғардық, ары қарай бұл топқа ілесу қиын болар ма екен, үшінші орында келетін қараңыздаршы. Айтарлықтай. Ауырлап қалған сияқты аяқ алысы. Қайта топ тастаттар міне. Қайта топ тасты, жаңа бір екі топ пайда болған сияқты еді. Айналымға келген сәтте. Топ тасты. Қайта топ тасып отыр. Менің атым шыға бастады алға. Сіздікі 27-ші ғой, иә? 27. Қайда жүр сіздің атыңыз? Екінші келе жатыр ма? Жоқ, ол емес. Кемеңгер. Екінші келе жатыр. Кемеңгер сол ғой. Әрекет. 19-дың соңында келе жатыр. 19. Бұл фея Ақмола облысынан Дария Животовская аты Әсет Жүкен дейтін атбегі дайындаған екен. Онда төрт аманат Мәди Жолшыбек мінген жүйрік қазір оң қапталдан жирен қасқа өте жақсы кетіп барады. Міне осы топ ақындап осы топ. Осы бәке аттарды қалай баптадыңыздар осыған мысалы 15 шақырымға күшін қалай дәл жеткізуге болады аттардың? Атты дистанция көрсетесіз ғой. Дистанция сол жүгіретін шаманы сол тренировкада көрсету керек жай-жайда. Соған бой үйрету керек қой. Соған бой үйрету керек. 14-14. Тағы да 4 минутта өтті аттар. Өте жақсы. 4 минут 2 секундта өтті. Бұл айналымда 22 әлде сыр бермей бара жатыр. Қараңыздаршы, 22 жақсы. Жақсы кетіп бара жатыр. Әлде басын тежеп бара жатыр. Соңғы қарағанда бір айтары бар сияқты. 7 кейіндей бастады бұл Жаннұр. Айтқабыл қабыл мүмкін. Және шығып кететін де сияқты. Иә. Қазір Айтқабыл допты атты шығарып алды, айналымнан шығарып алды. Сіздің Кемеңгер жақсы кетіп барады. Басын кегжетіп шабады екен, көтеріп шабады екен. Басын кегжетіп шабады, жануар. Жеңіз деп отырады. Бәрекелді. Бәрекелді. Қанша ат мына жерде? 4 ат. 11 ат кетіп барады. 22 мен қосқанда 11 ат кетіп барады. Ал одан кейінгі міне бізге ең соңында қалған екі атты көрсетіп отыр. Олар әлі 4-ші айналымды аяқтаған жоқ. 4-ші айналымды аяқтаған жоқ, сондықтан олардың жүлдеге ілінуі қиындау. Мұнда 6 кетіп барады айналайын. 27 Кемеңгер кетіп барады. 16 Лизаз кетіп барады. Шығыс Қазақстан облысынан қатысқан жалғыз жүйрік. Аты да қызық екен, Лизаз деген. Аты қиын. Ал міне жұрттың алдында келе жатқан екі ат, бұлар соңында, сондықтан олар бірдеңеден үміттенеді деу қиындау. Шамамен жарты айналым қалып қойды қазірдің өзінде. Жарыс жолынан шығара бастау керек шығар. Ақырындап шында төрешілер оларға ескертетін шығар қазір. Ақырындап 24-ті кейіндей бастаған сияқты, бірақ ілініп ілесіп барады 24. Жез кейге екен жаңа айтып өткеніміз, Мирас Ережеп мінген жүйрік ал. Круптан қашып жүр көру. Бұл 23-ші нөмірдегі ат қазір көз алдымыздан шауып өтті. Осындай шаппайтын атты шығара қою керек та осы жерде қинамай. Төреші ескертіп жатыр ғой міне. Бір қашып үйренсе ол келесі шекте ол уже қанша дайын болса да уже қашады. Әдет қылып алады. Ауру болса да әдет қылмайды деген. Әрекелді. Өте қиын. Бір бұзылған атты түзеу қиын болады. Кемеңгер жақсы келе жатыр ғой. Кемеңгер жақсы келе жатыр. Арнатқа не тапсырдыңыз сіз осы шабатын мезетте? Арнат енді сауып жүрген бала ғой өзі. Қай кезде тежеу, қай кезде жіберу бәрін біледі ғой сонда, иә? Өзі сол әлде алғыз тұққан жерден рациямен ініміз айтып тұр ғой Ерболат. Бекболат пен Нұрмолда бауырымыз бар. Олар не рация арқылы айтып отыра ма сонда? Рация арқылы айтып отырады ғой. Бала естіп үлгере ме оны? Үлгереді ғой, құлағына қыстырып қоямыз ғой ушникпен. Қазіргі техниканың бір жетістігі ғой қалай дегенде де шынында да. Өте жақсы, өте жақсы. Мұнда 13-ші нөмірдегі ат та жақсы келе жатыр. Бұл Рауда деп аталатын жүйрік. Алматы облысынан Әділет Исаевтың аты екен. Әлішер Тілек мініп шауып бара жатыр. Жоқ, 24 қалама деп жақсы кетіп жатыр. 24-ті белгілі бір жылдамдықты сақтайды қазір, қараңыздар. Алға күрең қасқа шықты. Күрең қасқа. Басты шылғып барады, иә, жібер дейді ғой. Бірақ әлі де жібере қоюға ерте шамамен. Әзір міне 5-ші айналымды аяқтауға жақын аттар. Ендеше осы бұрылыстан өткеннен кейін және бір бұрылыспен жұрттың тура алдына келеді.
Ой, өзіңізде сенім бар ма? Кемеңгер енді үштік келіксе де жаман болмайсыз. Сіз үшін қазіргі мақсат сол финалға шығу болып отыр ғой сонда, иә? А, бұйыртса Алла қаласа. Тамаша, тамаша. Ал төрт алға шықты. Бұл аманат. Мәди Жолшыбек Мінгенат қасқасығандай әдемі, иә? Көп басқа. Аспархан сияқты екен жануар. Тамаша. Кәдімгі ауыздықпен алысып келе жатыр. Жіберші деп келе жатыр, кәдімгі сұрап келе жатыр. Бұл енді 5-ші айналым, осыдан кейін нақты бір айналым қалады. Нақты бір айналым қалады. Және 16-шы нөмірдегі Лизаздың топ үшінде келе жатқан 19 сәт кейіндей бастаған сияқты қайтадан қосты. Бұл Фея 24-ші нөмірдегі Жезгиіктің де аяғы ауырлай бастады. Және кішкене құмалақтап бара жатқан сияқты ғой. Фея. Ал енді соңғы айналым, соңғы айналым. Және жұрт қанша даурықса да бұл жерде аттың басын жібере қою қиын ғой. Әзірше қиындау. 2 шақырым 400 метр бар, сондықтан бұл жерде бәлендеп бірден сыр беру қиын шығар соңғы айналымда. Көрейік. Көрейік. Ал енді 22 міне бағанан бері сырттап жүрді, енді қалай болар екен? Қараңыздар. 6-да жаман емес, айналайын. Обыстан топ бастады алды. Ал 24 шықты, Жезгиік шықты. Солай болғанда дұрыс шығар. Ой, ба. Иә. Небір ауыр сөздерді айтып жатыр. Ал көрейік. Екі ат кейін деді, бұл 22 мен 8 сәл кейін деген екен, жетісу мен бастау сәл кейін деп отыр. Және 11-ші нөмірдегі Тау Самал да ақырындай бастады. Е, соңғы айналым бәрібір ауыр тиетін сияқты байқауымызша. Ал мұнда әзірше бұл егес уақытша болуы мүмкін, өйткені әлі де шамамен 2 шақырымдай қашықтық бар. Сыр бермеген, е, аттардың көпшілігі сыр бермеген, өте жақсы кетіп тұрады. Ал мұнда 23 пен 26 жарысты бір айналым кейін аяқтайтын сияқты байқауымызша. Олар неге жарысшылдан шықпай жүрген түсіну қиындау. Сонымен міне Кемеңгер кетіп барады топ бастап. Сары трикомен Арнат өте жақсы кетіп тұрады. Арнат Саматұлы қазір қапталдан және біреу шабуылдады ішкі траекториямен. Бұл қайсы? 6-шы нөмірдегі айналайын ғой. Қайтадан айналайын алға шығып отыр міне. Ал қызық болады қазір. Міне енді тура жарты айналым қалды құрметті көрермен. Ендеше жарты айналымда батпасын қоя беретіндер болар ма екен? Ай, 5 қалым қалды. Китен Виста, жаңа Бекзат Ілдіханның Китен Виста 22 тоқтады. 22 шамасы осы жерге жеткен екен. Жаңа бас бермей келіп бара жатқан сияқты еді. Бас тежеп ұстады бастаудың, бірақ бәрібір қиын болды. Бәрібір қиын болды. Ендеше бастау осы жерден бәйгені аяқтайды. Ал енді қанша шамамен? Шамамен қанша бұл жерде? 3 5 ат, 5 ат кетіп барады. Және қазірдің өзінде егесті жылдамдатып жүрген сияқты айналымға келді, бұрылысқа келді құрметті көрермен. Ал енді, ал жаныңыз шүберекке түйесіз Бүркіт Мырза, сіздің жүйрігіңіз 27-ші нөмірдегі Кемеңгер. Ай, мойныңыз қандай әдемі шауып барады, иә? Бәрекелді, бәрекелді. Айналайын екеуі жақсы егесіп бара жатыр, олардың ізін ала 3-ші нөмірдегі Темірқазық келе жатыр. Темірқазық Алматы облысынан Санжар Ирина атылы мінген жүйрік және ай, тамаша. Міне, ал енді көрейік, құрметті көрермен. 27-6-3 алғашқы үштігі осылай. Одан кейін көрейік. Міне, сіздің ат жақсы келе жатыр. Жақсы келе жатыр. Екіншіде қазір 27, ал қазір 6-шы айналайын. А дегенден топ бастаған айналайын. 3-ші нөмірдегі Темірқазық қазір. Иә, айналайын. Бірінші болды, екінші Кемеңгер құтты болсын. Құтты болсын Кемеңгер екінші. Рахмет, рахмет. Тамаша. Бекзат, міне қараңыздар, осылайша міне тіпті Бүркіт Мырза орнынан тұрып кетті. Бұл жеңісімен құттықтаймыз. Қазір 6-шы нөмірдегі айналайын бірінші келді құрметті көрермен. 27-ші Кемеңгер екінші және 3-ші Темірқазық 3-ші болды. Осындай тамаша жеңісімен құттықтаймыз. Иә, жаныңызды шүберекке тиіп. Ойбай, айтпаңыз мынау, керемет болды. Темірқазық жеңі озып кете жаздады ғой, иә, аз қалғанда. Бірақ шыдады, иә, қалай дегенде де. Тамаша болды, тамаша бәйге болды. Ендеше осы бір жеңісімен құттықтаймыз. Дегенмен алты мықты екен, әдегеннен топ бастады. Соңғы мәреге жақындағанда сіздің Кемеңгерден шамамен бір 3 метрдей алға шығып кетті, иә. Өте мықты, өте мықты бәйге болды, айтар жоқ. Дұрыс болды ғой. Міне.
қазір кетен вистаға жабу-жабу жатыр. Бұл Бекзат Тілдіхан мінген жүйрік, бірақ ол жүлдеге іліне алмады. Ал негізгі жеңімпаз әрине 6 нөмірдегі Айналайын Олжанов Еркінбектің аты. Өзі баптайды Олжанов. Еркінбек Алматы облысынан және мініп шапқан шабандоз Сержан Бақтыбай. Өте тамаша нәтиже көрсетті. Қазір мәре сызылынан өткен жүйріктерді тағы бір тамашылап нақты анықты болсақ та жақсы болатын еді. Міне қазір тура біздің қарсы алдымызға кемеңгерде келіп жетті.